Опа! Оп! Мінекей, достар, сәлем, қалайсыздар? Бүгін біз осындай баламызға арналған ерекше ойыншықтарды ашып, ішінде не бар екенін көретін боламыз. Бүгін камераның артында менде әйелім түсіріп тұр және балам жүгіріп ойнап жүр. Так, жұмыс қайсынан бастайық? Мынадан ба? Мынадан ба? Мынадан бастайық. Мынадан ба? Кішкентайынан. Ойбай, мынандай да заказ бергенсің бе? Қараңыздар. Мінекей. Мінекей, достар. Мынандай штучка. Аликос, қара, қазір көрсетеміз саған. Дай, дай, дай. Аликош, бұл қазір сенің сөздеріңді қайталайды. Алима, қара. Басқа қандай өлеңі бар? Мінекей, қараңыздар. Осындай ойыншық өз қозғалады. Бірнеше өлеңі бар. Ең қызығы, бұл өздеріңіз білетіндей, бұл сөз қайталайды. Мінекей. Мә, Нариман, ұста. Нарикос, мынамен сөйлесесің. Нарикос деп. Мә, ұста, сөйле. Мынау қосылып тұра берсін ба? Былай аша салайық енді. Вау, Нарикош, бізде мұнда не ішінде, айтшы маған. Кішкене ауыр, сен көтере алмайсың оны. Мынандай контейнер бар. Ойбай. Ей, олай былай ашады ғой, былай, аха. Жайт, кішкене түсінбей қалдым. Жарайды. Так. Нарикош, қара, мында шприц. Как раз біздің Нарикоске алып қалды. Лопаточкасы бар. Мынау жайт, не? Так, бұны үрлейміз, иә? Иә, ана шприц сияқтымен үрлейсің. Насос қой. А, түсінікті. Бара жатыр, иә? Екі шеті ғана, боки ғана үрленеді ғой. Ой, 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 билет, Нарикос. Ой. Так, енді мында қараңыздар, бізде Песок. Осындай песок. Осындай бізде көк песок. Не, достар, осындай кинетический песок. Қазір қараңыздар, қазір ашамыз мынаны. Өзі қараңыз. Распадаться етеді осылай. Істеп тұрсың құмға. Мә, қара, Нарикос. Мынаны аламыз. Мына жер ішіне саламыз, міне, қара. Қара енді. Мұнда пұп деп қояйық. Міне, Нарикос. Қара, мә, ойна, ұста. Істеп отырған нәрсе. Звездочканы аламыз, басамыз. И мұнда звездочка шықты, Нарико. Так, достар, осы видео егер көп лайк жинайтын болса, біз осыны кинетический песокпен эксперимент үйде істейтін боламыз. Сондықтан осы видеоның астына өте көп лайк жинаңыздар. Келесі видеода біз кинетический песокпен қандай түрлі-түрлі қызықтарды істеуге тырысамыз. Бүгін бізде осындай ойыншықтар болды. Ол осындай кактус, әндететін және сөзді қайталайтын кактус және осындай күшті кинетический песокпен балаларға ойнауға арналған песочница. Мінекей, өте қызықты. Осы видео көп лайк жинайтын болса, біз осы кинетический песокпен осы арнада эксперименттер істейтін боламыз. Дәл қазір арнамызға тіркеліңіздер, лайктарды аямай басыңыздар және де пазлға жазыл.